Қаладағы қаптаған қоқыс мәселесі бір апта көлемінде шешіліп қалу керек. Абай ауданының әкімі Бұхарбай Парманов осылай дейді. Жекеменшік үйлердің қоқысын әкімшілік тазалап бермейтін айтқан әкім өзге де мәселелерді қозғады. Қаланың қоқыс басып, қоқырсып жатқан жазбаған жан қалмады. Әкімдік қызметкерлерінің айтуынша, бар мәселе қоқысты алып кететін компания мен тұрғындар арасындағы белгілі бір байланыстың болмауында. Бұхарбай Парманов енді қай компания қалдыққа жауапты екенін бұрынғы елге таныс ЛТД Тұрмыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне не болғанын айтты. Қазіргі кезде біз енді бастау деген жеке компанияны кіргіздік. Бастау нөліш деген қазіргі кезде ол жұмысты жүргізіп жатыр. Бұрындары өздеріңіз білесіздер, бізде ЛТД Тұрмыс деген мекемесі ол жұмысты жасайтын болатын. Ол мекеменің жаңағы енді өзінің қаржыларын ақтамауына байланысты ол мекеме қоқысты тазалаудың көп жерден бас тартқан болатын. Енді сіздің сұрағыңызға байланысты мен айтқан болар едім. Қазіргі кезде тұрғындардың барлығы, көптеген үйлердің барлығы қоқыстарын көшелерге шығарып қояды, мерген мекемеге ақша төлеуден бас тартады. Жеке компанияның бірге келісімшартқа тұрмайды. Шымкент қаласы Абай ауданындағы мәселелердің дені өзгерген жоқ. Сол баяғы ауыз су, газ, кәріз жүйелері, инфрақұрылым проблемалары өзекті. Бірақ бұл жайттардың бәрі жоспар бойынша 2025 жылға қарай шешіліп, халықтың жағдайы жақсаруға тиіс. Соның ішінде ирригациялық арықтарға ерекше назар аудару керек екен. Әкімдік келтірген мәліметтерге сүйенсек, аудан аумағында су басу және көлдеу қаупі бар 61 орын анықталған. Аталған су басу орындарын 2023 жылға дейін шешу жолы қарастырылып жоспарланған. Оның ішінде 2022 жылы 7 мекен жайға ирригациялық жүйелер салынады. Басқа да жағымды жаңалықтар көп ақ. Мектеп жоқ елді мекендер бізде мына Ақниет, Нұршуақ елді мекендерінде. Енді бізде 23-24 жылға жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 10 мектеп салынады деп жоспарланды. Бұл енді Нұршуақ жаңағы Достық жағына 2000 орындық мектеп, Нұршуақ ынтымақ жағына 2000 орындық, Жаңа Тұрланға 1200 орындық мектеп, Қатын Көбір шағын ауданында 1200 орындық мектеп, Бозарық шағын ауданында 2000 орындық мектеп, және Достық шағын ауданында 2000 орындық мектеп салу қазіргі кезде 23-24 жылға жоспарланып отыр. 24-25 жылға қарай ол енді 3 мектептер қалып отыр. Бұл енді Ақниет шағын ауданында, Асарек шағын ауданында, Шымсидейде және Қайнарбұлақ шағын ауданында Сырым Батыр көшесінде 2000 орындық мектептер жоспарланып жатыр. Сондай ақ биыл 2023 жылы халық қатысатын бюджет есебінен 23 жоба жасалатын болады. Оның ішінде 15 әмбебап спорт алаңша және 3 спорт алаңша салынады. Маңызды мәлімет, Абай ауданының аумағы 24 мың гектар, халық саны 257,7 мың, аудан аумағында 27 шағын аудан мен елді мекен орналасқан. Оның ішінде 165 көп қабатты үй, 1274 көше, 93 әлеуметтік нысан бар. Лаура Сарман, Рулан Рустемов, Ербол Махашев, жаңалықтар.